Өңір жаңалықтарға қоғам өкілдерін семей ядролық полигонындағы сынақтардан зардап шеккендерді сауықтыру туралы заңды жаңғырту мәселесі толғандырады. Жаңа жобаның үкіметте дайындалып жатқандығы туралы парламент мәжілісінің депутаты Василий Олейник тұрғындармен болған кездесулердің бірінде мәлімдеді. Алайда семейліктер зардап шеккен тұрғындардың санын анықтаудың әлі жүйеленбегенін алаңдаушылық танытуда. Семейдің құқық қорғау органдары өкілдерімен кездескен парламент мәжілісінің депутаты Василий Олейник парламенттің заң шығару қызметіне тоқталды. Оның айтуынша, жалпы саны 129 заң жобасы қаралып, оның 70-сіне президент Нұрсұлтан Назарбаев қол қойған. Олардың арасында бюджет туралы білім беру, денсаулық сақтау салаларына қатысты заң жобалары бар. Мен еңбек жолымды Семейде бастадым. Сондықтан мені Семей ядролық полигонының жерлерін қалпына келтіру мәселесі қызықтырады. Жақында премьер-министрдің атына осыған байланысты екі депутаттық сауал жолдадым. Берілген жауапқа қарағанда, қазіргі кезде ядролық жарылыстардан зардап шеккен адамдарды әлеуметтік жағынан сауықтыруға қатысты тиісті заң жобасы жасалуда. Семей өңірі үшін маңызды заң жобасының дайындалып жатқанынан қоғам өкілдері хабардар. Бірақ оларды алаңдататыны сынақтардан зардап шеккендер әлі күнге дейін мемлекеттік тұрғыдан тіркелмеген жағдайда ол жоба қалай және қашан қабылданады. Ядролық сынақтан зардап шеккен аумақтың тұрғындарына лайықты әлеуметтік және медициналық көмек көрсетіліп отырған жоқ. Бұл мәселе денсаулық сақтау саласындағы реформаларға байланысты күрделене түскен. Семейліктер бұл сұрақты парламент мәжілісінің депутаты Ирина Унжаковаға қойды. Семей ядролық полигонындағы сынақтардан зардап шеккен қолында полигон куәлігі бар адамдарға медициналық сақтандыру жүйесінде ешқандай жеңілдік қарастырылмаған. Бұл өте маңызды мәселе. Мұны біз барлық деңгейде көтеріп келеміз. Біздің тұрғындарға кепілдендірілген тегін медициналық көмектен басқа ештеңе көрсетілмейді. Бұл аздық етеді. Егер күндізгі стационарға жатсаң, 5 дәрі тамызылады. Оның өзі ең арзаны. Егер лайықты емделгің келсе, дәрі сатып аласың. Қазір мемлекетте қаражат жоқ деп айту артық деп ойлаймын. Мемлекетте қаржы болуы тиіс. Себебі қазір Біріккен Ұлттар ұйымы бұл мәселені көтеріп, көптеген мемлекеттер біздің өңірге назар аударып отыр. Бұл тұрғыда сіздер бізбен мүдделес болуға тиіссіздер. Егер мәселе оң шешімін тауып жатса, әлеуметтік түйткілдер де өз орнын табар еді. Депутат Семей полигоны бойынша құқықтық тұрғыда күрделі жағдайдың қалыптасып отырғанын алға тартты. Кезінде азаматтардың барлығы полигон куәлігін алмаған және сынақ болған жерлер әлі күнге дейін қалыпқа келтірілмеген. Сондықтан депутаттар зардап шеккен қанша тұрғын қызмет алуы тиіс екенін білмейді. Первое, что нам министерство сказало, что мы на сегодняшний министрліктің айтуынша, бүгінде біз бұрынғы құжаттарды қайта қарай алмаймыз және зардап шеккен адамдардың нақты саны белгісіз. Куәлік алғандармен қатар құжаттарын рәсімдеп үлгермеген адамдар да бар. Ендігі кезекте сол жылдары осы аумақта шынымен де тұрған және осы қызметтерге құқығы бар адамдарды қалайша растауға болатынын ойластырып жатырмыз. Ирина Унжакова ядролық медицина орталығының құрылысы ұзаққа созылып кетуіне байланысты атқарушы билікті сынға алды. Десе де зардап шеккен халық үшін шаралар қабылдануда. Деньги выделены, вы услуги, доступ к услугам. Қаражат бөлінді. Сапалы қызмет алмай отырғандарыңызға атқарушы билік кінәлі. Заң шығарушылардан кінә жоқ. Жұмысты жобалау керек еді. Ең жақсы әлемдік құрылғы жеткізілу керек болатын. Соған сәйкес ғимарат салыну тиіс еді. Енді бұл ғимаратты не істеу керектігін ешкім білмейді. Қоғам өкілдері кездесуде саяжайлар қаладағы бейберекет құрылыс пен бейіттер мәселесін көтерді. Депутат барлығын жазбаша келтіріп, тиісті ведомстволарға жіберуге кеңес берді. Рыскүмәдова, Мерей Жақманов, Семей телеарнасы.